Bula büyükte otkanların kaltası emez. Kalktın kaltası o yeydi vakit geldi. Büyükte kaltasındakiler o. Üstü tıkılsanında kıyamıyor dolar. Üstü bölümeldi onlara bilgi. Adı kaba kalı külüyüktü külüyüktü kalkanıydı kıyam. Otuz yılda yıl olandır. Allah'a sen şükür 30 yılda yıl oldu. Bak kol buldu. Hı? Hı? Өз ойларыңыз болат болса, ол сіздердің де өздеріңіз ойлары. Солармен ұзақ уақыт келісімде отырып, бүгінгі таңда 85-90-ға жеткізудегі мәселеге келістік. Елу газ, елу болу керек. Келіспейміз. Елу газ, елу болу керек. Оған уақыт керек, бүгін ашып болып кеткен. Бір қарап, қараңыздар, былтыр пандемия кезінде газдың бағасы 35 болды. Неге? Себебі, барлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес, біреуді я өзіміз індетке сатылмай немесе біреуге жұқтырмай деп үйде отырдық сол бәрі. Сол екі ай төлеген шығар 42 мыңды, қалған айдыкі қайда? Енді манадан бері енді күшсіз жиналған тұрда бір сұрақ. 85 мың 90 мың цифр түспей ма? Экспертің нәтижесі бойынша анықталады. Нақты жауап керек. Манадан бері жиналып отырмыз, манан сізге сұрақ қойып, енді 85-тен 90 түспейді деп жатсыз да. Қараңыз, сіз енді 30 жыл бойы мынау завод ремонтталыватыр дейді, мониторинг болыватыр дейді, жақсы. Енді сөйтейік, біз енді көпшілікпен жиналып мониторинг жасап, общественный контроль жасайық. Қандай ремонт, неге 30 жыл бойы осы ремонт әлі бітпей жатыр. Өтірік емес, Еуропаға жіберу керек соны. Көпшілікпен бір жауапкершілік шектеулі серіктестігін ашып, сол объемды алмаймыз. Үкіметтен сол ақша төленіп, давай қолға алып, неге адамдарға осы қаланы тыныш, осы қаланың тұрғындарына неге сол мониторинг прозрачный система неге сондай ашылмай? Ең біріншіден, екіншіден продуктовый тоже мониторинг жүргізіп жатыр дейсіз, жақсы. Оған да ашешнығаны бәрі халыққа беру керек. Өзіміз сол мониторинг жасап, бір шешімге қабылдайық, бір шешімге келейік. Мен оған толығымен келісемін. Тұтынушылардың құқығын қорғау жөніндегі мәселе бар болады. Қажет болса өздеріңіз мекеме ашып, сол мониторинг жүргізуге толық құқықтарыңыз бар. Міне заводтың басшысыдыр. Керек кезде барып жұмысты, зауыттың жұмысымен танысып, қарап қайда жұмсалады, қандай іс шаралар атқарылып, сол жөнінде толығымен жасауға болады. Азық-түлік мониторингі бойынша өздерінің ұйымдасып тексеру болады. Ағасы, бізге мүлдеде бір сұрақ, шешіле ма шешілмей ма сол мәселе? Нақты мәселе мен айттым жаңа. Тексеріс ашылды. Тексерістің нәтижесі бойынша қандай да бір құқық бұзушылық болатын болса, онда қарар қабылданады.